Қайырлы күн, Бәти ханым! Менің есімім Айдос болады. Бүгінгі сабақта сіздің жаңағы мына компаниямыздың өнімі Перфекта Люкс және Виталити Люкс бальзамынан өте жақсы нәтиже алыпсыз да. Сол туралы сіз бөлісе кетсеңіз: қанша күн іштіңіз, қандай әсер берді сізге, әзіргі күнде осы бальзамды іше отырып, денсаулығыңызды түзей отырып, әзіргі күнде бизнес жасап жатсыз ба, соны айта кетсеңіз. Рахмет! Менің есімім Бати болады. Мен бұл екі продуктыны қолданғаныма уже 6 ай болып қалды. Бірінші кездері маған айтқан кезде сеніңкіремегем. Содан жүріп қолдана бастадым. Менде давление болды 220 200-бен жүретінмін. Осыны ішкенде 3 күннен кейін менің давлением түсе бастады. Қазіргі таңда менің давлением 140, 140-қа түсті. Содан қыздарым естіп, қыздарым аллергия болатын, аллергиясын алып ішті. Сіңілілерім язва, асқазанда жара болған, оған ішті, олар да тәуір болды. Сөйтіп өзімнің результаттарымды көре отырып, артымнан команда ерді. Бұл жерде денсаулық та бар и ақша да бар екен. Мен бұрын мұндай сетевойда істеп көрмегенмін. Денсаулығымның арқасында мен қазір бір шетінен денсаулығымды түзеп отырмын и бір шетінен айлық алып, осы жерден табыс тауып отырмын. Барлықтарыңызда осындай керемет өнімге қолдануларыңызды шақырамын. Ішіңіздер, денсаулықтарыңызды түзеңіздер, табыс табыңыздар. Өте рахмет, өте жақсы жаңағы ақпарат бердіңіз. Өзіңіз де деніңіз сау, ғұмырыңыз ұзақ болсын және табысты болыңыз. Рахмет.